Қадірмен достар, мінекей, таңертеңмен тұрып Астана Аренаға келіп отырмын. Кеше Астана тарихи жеңістерінің бірін алған болатын осы жерде. Францияның Рен командасын 2-0 есебімен жеңген. Мінекей, біздің жанкүйерлер осы жерде болған. Байқап отырсыздар, трибуналардың қандай кір, лас, қоқыс екенін көріп отырсыздар. Гамбургер жеген, мінекей, пепси жеген, мінекей, төгіліп жатқан шайлар. Кеше ғана Александр Винокуров Алматының тауын жинап жүргенін көрдіңіздер қоқыстан. Ағай, мына Жапонияның жанкүйерлері сияқты арттарыңызды тазалап кетсеңіздер келесі жолы. Қазақстандық фанаттар, Астананың жанкүйерлері, құлақтарыңызға құлақ қағыс қылып осыны алсаңыздар. Мынау енді ұят нәрсе.